Жылдам хабарнама, шұғыл дерек, жұлдызды жаңалық. Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Ерке Есмахан желіні және шулатты. Оның жігіті Самат Денкаев және оның ұлымен түскен суреттер жарияланды. Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Егер соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып, видеоролигімізді соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Қазақстандық шоу-бизнес жұлдызы Ерке Есмахан желіде жігіті Самат Денкаев және ұлымен түскен суретті жариялап, елдің қызу талқысына түсті. Фотоға қатысты пікірлер екіге бөлінді. Фотода өнер иесі Ерке Есмахан мен оның ғашығы Азамат Денкаев пен ұлы Мүсліммен серуендеп жүрген суретін көруге болады. Әншінің желідегі жазушылары бірден қызу талқыға қалып, қос ғашықты қызық талқыға салып, жарыса жаза кетті. Бірі оларды үшін бақыт қуана тілеген болса, бірі эстрада жұлдызы баласы мен Азамат арасындағы таныстыруға жүктенді. Баласынан 5 жас кіші жігіттің миын улап алғанын таныстырып үлгерді ме деді. Мұның баласы, әкесі қайда? Мына баланың әкесі қайда, көрді ме бұны? Азаматтық Мүслімменен қасында тұрғызбау керек. Ерке, не істеп жүрсің, деп жазды көпшілік.